Ертең Латвия астанасында Димаш Құдайбергеннің жеке концерті өтеді. Осыдан бірнеше сағат бұрын таңғы әншіміз Ригаға ұшып барды. Әлемнің түкпір-түкпірінен жиналған жанкүйерлері Димашты әуежайдан зор қошеметпен қарсы алды. Гүлмен туыстаған әнсүйер қауым Димашты тағатсыздана күтті. Дәстүр бойынша Рига әуежайына әншінің жүздеген жанкүйері жиылды. Димашты көру үшін жанкүйерлер Еуропаның түкпір-түкпірінен ағылды. Франция, Германия, Норвегия және Эстониядан келген адамдар оның қолтаңбасын алып, селфи жасауды армандаса, енді біреулері арнайы сыйлық дайындаған. Я боюсь потерять сознание. Есімнен танып қалам ба деп қорқып тұрмын, өйткені бұл концертті біз көп күттік. Әлі сене алар емеспін. Димаштың дауысы да өзі де ғажап. Мы его обожаем. Оған деген құрметіміз шексіз, өйткені ол тек әнші ғана емес, өз мінез құлқымен бізді баурап алған. Димаш шақтан түспес бұрын жиылған жұрт оның репертуарындағы әнді қазақ тілінде шырқады. Міне, көптен күткен тарихи сәт Димаш жанкүйерлерімен кездесті. Кейбіреулері тіпті көз жасына ерік берді. Ригада Димашты көргеніміз ешқашан ұмытылмайтын сәт. Концертіне бару үшін арнайы Франциядан ұшып келдік. Біз оны өте жақсы көреміз. Париждегі Димаштың концертін асыға күтеміз. Біз үшін оның француз тілінде орындайтын әні ең керемет. Мен оны Нұрсұлтан мен Лондонда өткен концерттеріне де бардым. Керемет болды. Кездесуден ерекше әсер алған халық мәз мейрам болып тарқасты. Олар ертеңгі күнді асыға күтеді. Миллиондаған адамның сүйіктісін айналған Димаш Латвиядағы ең ірі стадиондардың бірінде концерт береді. Аслан Иса, Шолпан Найманбаева, Милослав Лавриновский, Латвия, Рига, Хабар 24.